Елімізде орақ науқаны аяқталуға жақын. Мемлекет басшысының қабылдауында болған ауыл шаруашылығы министрі осылай деп есеп берді. Бүгінде ел бойынша егіннің 98% жиналып, 25,2 миллион тонна астық бастырылған. Орташа өнімділік әр гектардан 15,5 центнер. Дихандар 1,2 миллион тонна қант қызылшасын жинамақ. Бұл рекордтық көрсеткіш. Айдарбек Сапаров аграрлық саланы дамытудың биылғы 9 айдағы қорытындысымен келесі жылға арналған жоспары туралы да баяндады. Кездесу соңында Қасым-Жомарт Тоқаев азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша тапсырма берді. Ауыл шаруашылығының өнімі 111,5%-ға жетті. Соның ішінде өсімдік саласы 117%. Бұл нәтижеге көктемгі егіс және егін жинау жұмыстарына қаржыландырудың уақытылы болуы арқасында қол жеткізілді. Бұған дейін бұл сома 140 миллиард теңгеден аспаған. Ал ағымдағы жылы жеңілдеткен қаржыландыру 3 есеге ұлғайтылып, 580 миллиард теңгені құрады.